Әлемдік заманауи өнерге әлі кіре қоймаған елдермен жұмыс дейтін шетелді ғалымдар Алматы облысына келді. Олар үш күн бойы әлем бойынша жүзеге асырған мұқты жобалармен бөлісуді мақсат етіп отыр. Ауқымды шараға Франция, Армения, Польша, Беларусь сынды елдердің профессорлары мен ғалымдары қатысуда. Қазақ халқының ұлттық тағамдарынан дәм татып, асы ойнап, алты бақан теуіп, мәре сәре болып жатқан шетелдік қонақтар. Солардың бірі Парижден келген профессор Ольга Киселева. Ол бұған дейін Қытай, Жаңа Зеландия, Корея, Украина сынды елдерде әлемге танылған мәдени жобаларды жүзеге асыруға атсалысқанын айтады. Мы создаем художественный проект. Көркемдік жобаларымыздың ішінде Қытай елінде ағаш өнері бойынша коммуникациялар мен Украинадағы Холокостқа арналған үлкен ескерткішті атап өтуге болады. Енді шетелдік қонақтар үш күн бойы Қазақстанда тағы қандай ұтымды жобаларды іске асыруға болатынын зерделейді. Талдықорған қаласына Ұлыбританияның, Германияның және Францияның үздік университеттерінің профессорларын, мәдениеттанушы азаматтарын, спикерларды шақырдық. Олар өздерінің мәдениеттерін Европа әлем көлемінде қалай насихаттаватқанының заманауи түрдегі форматтарын көрсетуде. Халықаралық конференцияға шетелдік қонақтардан өзге еліміздің әр облысындағы рухани жаңғыру орталықтарының өкілдері де қатысуда. Барлығының мақсат міндеті қазіргі қазақ мәдениетін жаһандық әлемге таныту. Самал Қабышева, Степан Мерешко, Информбюро, Алматы облысы.